Жаннар қалайсың? Ортаға шығармасақ әйтер бір дауысыңды естейтін мұршамыз жоқ. Жақсы, шүкір, өздеріңіз қалайсыздар? Ой, рахмет, жақсы. Тарабыз келсін. Жоқ, мен шақырмаймын. Жоқ, шақырмаймын. Жаннар бүгін қонаққа келген сияқты, я? Жаннар, қалай ойлайсың, сен қазір не айтуың керексің? Яғни, не үшін ортаға шықтың? Қандай әңгіме талқыланды? Үміткер мен кездестім. Жексенбі күні кездестім, бірақ Данияр мен ортада мүлдем әңгіме болған жоқ. Мүлдем екеуміздің ортамызда ортақ әңгіме болған жоқ. Енді мен қайта-қайта айтып жатырмын да. Сөйлеңізші, маған сұрақ қойыңыз. Мен осы кездесулерде қаншама рет айтатын сол. Типа, сөйлеңіз, сұрақ қойыңыз, мен туралы не білгіңіз келеді деп. Бірақ мүлдем сұрақ та қоймайды деп тупы. Енді бәлкім кәдімгі ақниетімен берген сыйлаған сыйлықтар мен гүлдерін кәдімгі ыңғайсыз жерден кәдімгі көргеннен кейін, тапқаннан кейін біраз көңілі түсіп қалған шығар. Білмеймін, алдында сұраған кезде. Яғни мәселе осы Даниярдың сөйлемейтіндігінде, сенің немқұрайлығыңда немесе менсінбегеніңде емес. Жоқ, мен оған менсінбеймін. Егер оны Даниярды мен менсінбесем, таныстықты жалғастырмас едім алдын. О, осы мәселеде Жаннар таныстықты жалғастырам дегенде таң қалғандарым болды ма? Мәссаған. Қалай ол деп. Мысалы қараш, мына жерде қатысушылардың жарты таң қалды. Және осы сұрақты мен де сұрағым келіп жүрген. Камила, белгілі болды ғой, не үшін жалғастырдың бұл таныстықты, не үшін уақытты создың деп. Жоқ әлде шынымен де бір жасырын сезім ұшқыны күтпеген жерден лаулап кетті ме? Қазір Жаннардан сұраймыз, Даниярды шақырамыз, алыстамаңыз. Жаннар отыр, Дики, Данияр, Дарабоз есімді үміткерін күтіп. Алдыңғы жолы таныстық тоқтайтын шығар деген сен дедік, білмеймін. 90% қатысушылар да сөйтіп ойлады, біз де сондай ойда болған едік. Мүмкін көрермендер де солай ойлаған болар, бірақ Жаннар жалғастырды ол таныстықты және неге деген сұраққа қазірде жауап бере алмай отыр. Жоқ әлде ғашық болдым ба? Біз білмеген бір сырын қырын көріп, мәссаған, мынау мен болашақ жарым мынан зерттеу керек дедім бе? Неге? Жоқ, ондай ниетте емес. Алдында енді гүл мәселесі шықты ғой. Және содан кейін қайтарып жіберу бір түрлі болатын еді. Елдің бәрі жамандап жібереді. Ол адаммен оның алдында дұрыс сөйлесе алмағандықтан тағы бір мүмкіншілік бердім да, сөйлесек мүмкін ашылатын шығар деген сияқты. Бірақ ол мүмкіншілікті Данияр пайдалана алмаған сияқты мен ойымша. Деп ойлайсың ба? Даниярдың өзін шақырайықшы ортаға. Данияр, келіңіз. Данияр, осы сыйлығымен келген, тәттісімен келген. Осы қыздардың тәкаппарлығы шаршатты, е? Өздерінше болады да отыра береді, әйтеуір бір, білмей ма, жұмысқа қабылдайтындай, бір кастинг жүргізіп атқандай, бір... Алдында эфирде айтып кетесің. О, міне, Жаннар сөйлеп қалды. Алдында эфирде Даниярды бір жындығылғандай, әзілдегендей, андай Дарабоз деп эфирде көрсеттім ғой. Сол қылығым менің ойымша артық болды. Даже мен өзімнің сол күнгі шыққан эфирімді өзім көре алмадым, өткенмей ұялдым кәдімгідей. Сол үшін сондай әдетім үшін, әзілдегенім үшін Даниярдан кешірім сұраған біледі. О, бірден кешірім сұраудан бастапты. Данияр не дейді екен, оны қазір бір әуелі видеосын көріп алайық, кездесудің, содан кейін талқылаймыз. Біз кездесудеміз Арбат жақта. Айтасыз ба? Жаннар мен бірге Жаннар үміткерім ғой. Екеміз қыдырып жүрміз. Құдай қаласа бәрі бізде, бәрі жақсы. Күшті керемет. Сол
айтам да, Данияр, дәке, енді өзің бірнеше рет маусымға, бірнеше маусымға да келдің. Маусым сайын үміткер боласың. Осы қыздардың тәкаппарлығы шаршатты ма деп сұрайын деген. Шаршатты, шаршатты. Бұл тек қана жобаның ішінде ғана емес қой, жалпы өмірде де танысқанда осындай қылық танытады, иә? Иә, иә. Тура сондай, бір кәдімгідей бір жұмысқа қабылдап жатқан бастық сияқты, айтып жүрген. Шеттерінен. Иә. Мен Даниярға сұрақ қойғым келеді осы тарапта. Данияр, мен сізге осы кездесулерде қандай тәкаппарлық көрсеттім? Жалпы менен тәкаппарлық көрдіңіз ба өзіңіз? Лично өзімнен. Көрсең көрдім деп айта бер. Көрсем көрдім деп айтыңыз. Егер жаман қылық жасасам, тәкаппарлық танытсам, ашық айта аласыз. Өзім тәкаппарлық танытып, шынды керек айту керек оны. Е. Байқап жүрмін. Байқап жүрсің. Сезесің ғой. Сеземін. Қалай қалай тәкаппарлық таныттым? Соны айтыңызшы. Қалай қай жерде нақты сол жерді солын айтыңыз. Оны бүкіл халық көріп отыр. Бүткіл халық, біздің қасымызда халық жүрген жоқ біріншіден. Кездесуде қандай тәкаппарлық таныттым? Қазірдің өзі тәкаппарлық болды. Ұрысып тастап. Жоқ, бұл жерде енді негізі бар ғой, Жаннұр мен Даниярдың таныстығы жалғасады. Қазір Жаннұр қайтадан бізді таң қалдырып таныстық тоқтайды, жалғасады демесе, жалпы енді мен өзім жеке басым, мен 99% тоқтайтын шығар деп отырмын. Енді Данияр, өзің де соны сезіп тұрсың ғой, е? Жалпы Жаннұр сенімен таныстығын жалғастырғысы келмейтіні. Бір жағынан бұл жаман жаңалық емес. Ол керісінше менің ойымша жақсы жаңалық. Өйткені дәке бар ғой, сенің бір ақ қана мәселең бар. Осы сенің ерекше табиғатыңды, болмысыңды, жаныңды бір үңіліп түсініп көрейінші, қандай адам екен, қандай артықшылығы, қандай кемшілігі бар, табиғаты қандай деп бір қызығып үңіліп көретін бір қызды әлі таба алмадың. Бірақ сен оны тапсаң, болды. Яғни сол сәттен бастап сенің іздеу жұмыстарың аяқталады. Соны өзің түсініп отырсың ғой, иә? Түсініп отырмын. Өйткені қызық, мысалы, Даниярдың табиғатын былай күнделікті біз екеуміз кәдімгі отырып сырласып, кәдімгі жүр бір әңгімелесіп қайтайық деген әдетіміз жоқ қой, иә? Тек қана осы студияда кездесеміз. Бірақ мысалы, мен Даниярдың болмысын түсініп отырмын. Данияр ол жауынгер. Оның қызметі де жауынгер, өмірде де жауынгер. Данияр ол мынандай, ол бұйрық күтеді және бұны әйтеуір әйелінен бір саты төмен деп ойлап қалмаңыз. Бұл кәдімгі Мынаны былай істеу керек деген сияқты бір жоспар күтеді. Өйткені өзінің табиғатында бірдемені жоспарлап, кәдімгі жеткізу табиғатында жоқ. Бірақ оны іске асыру табиғатында бар. Және соны үңіліп, міне осындай мінезі. Данияр, менің ойымша ешқашан, мысалы, таңдаған жарының сөзіне қарсы келеді деп ойламаймын. Солай ғой, е? Солай. Жоқ, олай істемейсің, былай істейсің деп. Енді әрине, шеттен шықпаса, елдің алдында ұятты қылмаса. Осы төңіректің ішінде кәдімгі жоспар беріп отырса, сол жоспарды 100% орындауға дайынсың. Дайынмын. Мысалы, Данияр 25 сағат жұмыс істеп, маған 1,5 миллион ақша тауып бер десе, табат бұл жігіт. Солай ғой? Табам. Табат. Міне. Бірақ көбінесе қыздардың енді Жаннұрдың да қателігі емес. Қыздар енді бір таңдап үйренгеннен бе, басқасы ма, білмеймін енді. Мүмкін бәсекелестік көп шығар. Әйтеуір Даниярмен танысқан кезде бір кәдімгі театрға келгендей бір қойылым күтеді де, ал мені таңғалдыр енді. Мен отырмын алдында, енді сен мені бірдеме қып жаула деген сияқты. Ал Даниярдың табиғаты ондай емес. Данияр кәдімгі кішігірім сол ілтипатымен, тәттісін алып келгенімен, бұның өзі көңіл емес пе, иә? Мысалы, Данияр таңертең келе жатты, осы бүгін Жаннұрды көремін ғой деді, ерінбей барып ана бір мысалы осы тәттісін сатып алды, Жаннұр мені көргенде бір күлсінші деген сияқты, бұл кішігірім, қарапайым, жаңағы элементарны болса да әйтеуір бір көңілдің белгісі. Неге соны бағаламасқа? Неге осындай тап-таза кіршіксіз сол бала көңілін нетпеске? Өйткені Данияр қанша жасқа келсе де сол бала көңілі қалады ішінде. Осымен ерекше емес пе бұл жігіт? Бұл кісі менімен емес, мен онымен танысуға келген сияқтымын да. Енді не Жаннұр, не Жаннұр? Енді мен қайта-қайта мен түрпіштеп былай сұрай бермейді шығар мәрзетті. Басқа сөйлескеннен басқа біздің арамызда ештеңе болған жоқ шыны керек. Жаңа тек ортақ та әңгіме болған жоқ, қызығушылықта болған жоқ. Бұл да маған қызықпайды, мен де оған қызықпаймын деген сияқты да. Дым ортақ әңгіме жоқ, ортақ қызығушылығымыз да жоқ, немен айналысатынын да мен даже білген де жоқпын бұны. Сөйдеді. Иә, Бек Сұлтан, Сәкен дайын тұр, иә? Жоқ, мына жерде же айтқым келеді да, мына жерде Данияр, Даниярдың жалпы Дарабоз деген есімін өзің қойып алдың ғой, негізі Дики дегенді алып тастайсыш. Шынымен Данияр Дарабоз ақ көңіл адамсың сен де, бірақ Дики мына жерде Жаннұр сен болып отырсың же.
саған нормально сұрақ қойып отыр, мынақта жүргізушілер 30-ңда әлі мен танысуға келген сияқтын деп. Қазақша айтып отыр ғой, көңілі сондай. Қалай бар солай айтып отыр, мұнжатына не істейсің? Енді сен енді қалай бар солай айттың деп адаммен енді бір көшеде көріскен кезде де біреу мысалы сен жанр деп танып кетеді. Деген сөз алып соға келсем. Келсем, о, келсем. Дики деген дүниені алып тастасаң жараспай, ақ көңілі кен мықты жігітсің да, мына жерде жанр керек емес сөйтіп. Хотя бы кездесу барысында айтып тұр ғой жаңадан бері сұрақ қойып, сондай бір тілдесу болса, может быть, ашылады ол жігітте. Өзі қысылып отыр, өйткені шын жақсы көріп келіп отқаннан кейін қысылады. Мен сұрақ қойып, ашуға тырыстым, бірақ бұл мен даже сұрақтарыма да дұрыс жауап бере алған жоқ. Бірақ енді Камила, әйел 40 жанды деп бекер айтпайды ғой, әйел айласымен дейді, айла тәсілімен дейді. Енді мен көріп отырған жандар бір тік жол бар, оңға бұрылу, соңға бұрылу, астынан көру, үстінен шығу, былай бір нұсқалар жоқ сияқты болып көрініп отырсың. Бірақ әйел деген кәдімгі саған өзінің дегенін қалай жасатып жібергенін байқатпай, кәдімгі жаным жаным жаным, сен ғой бастық, сен ғой бастық деп кәдімгі дегенін жасататын тіршілік емес пе? Бұл жағдайда жанрға сен кінәлісің деп айта алмаймын мен, Шақ мырза. Сен бір дұрыс емес ерсі қылық жасадың деп те айта алмай отырмын. Данияр, мына есіктен бірінші ретте кіріп келген кезде, мысалға кеше Балназым сияқты, немене қайта-қайта келе бересіңдер, маған ондай ұнамайды деген сияқты тәкаппарлығын да көрсеткен жоқ. Әйтеуір барынша қолынан келгенше көңілін бөліп жатыр енді. Бір емес бірнеше рет жігітпен кездесуге де шықты. Жігіт енді студияның өзінде сөйлеспей отыр, жеке кездесуде де сөйлеспесе не істейді енді қыз бір жағынан? Айласын табады. Енді айласын табады, тәсілін табады, табуы мүмкін ғой оны. Мүмкін бе әйгерім? Иә, мүмкін. Мына жерде жанұрға айтқым келеді, таныстықты тоқтату үшін міндетті түрде жігітті жаман атты қылдыру керек емес. Негізі көріп жатырмыз, өте кереметтей жігіт, бірақ та сыйластықта әдемі тоқтатсаң да болады негізі. Ол сөйлемеді, нетпеді деген сөздерсіз де. Мен біріншіден әйгерім, мен жамандап жатырған жоқпын. Мен Даниярды ешқашан мен жамандаған жоқпын. Жамандау емес, сен отыра сала, сен таныстықты ашылмады. Мен не қыз басым, мен ұлды ашайын ба енді? Мен ер адамды ашайын ба? Сен жылулығыңды көрсетсең, ол да жылады. Сен былай тас қорғаласың, адам жақындағысы келмейді жаныңа. Жаңыр, мысалы, мен де сен мен тесерің келуші, мен де сен тесерің келеді. Енді сұрақтарыңды қой деп айтам ғой бұған. Сұрақтарыңды қой, не білгің келеді, біл деп та. Кеше Арбат жақта жүрсек, сен ұлыңның аты кім дейді та. Сөйтіп-сөйтіп, ұлыңның атын әлі білмейді екен да, мысалы. Жаңыр, не себептен сен ашуланып? Ұлың адай дейді маған. Жоқ, не себептен ашуланып отырсың қатты? Руң адай ғой, адай. Сен не істеп отқан жоқсың? Атырау жақтың бәрі адай ғой. Адай, сонда Ақтау жақтың бәрі адай. Жоқ, жаңа, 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 тоқташ. Ашуланбай сабырға келіп сөйлеш. Сен ешкім жамандап отқан жоқ. Просто сен өзіңді өзің. Мен ешкімді жамандап отқан жоқпын бұл жерде. Ешкім жамандап отқан жоқ. Просто сен өз өзіңді көрсетіп отсың, айғайлап, болданып. Реально негізі жігіт ол сондай болады, үндемейтін. Енді үндемейді деп алдына түсіп неме бір жеріне кіруім керек па? Мен түсінбедім. Барлық емес атылжасыңдар жанрға, неге сен ашпайсың, неге сен бүйтпейсің. Негізінде кездесуге барған мен, бірінші кездесу кезінде мен болдым. Куәгер ретінде мен айта аламын, то что 100% жанр қолынан келгенінше істеді. Сұрақтар қоюға тырысты, элементарно. Мен әңгіме араласып, уже әңгімеге мен тарттым үміткерді. Сұрақ қойыңыз, баласы туралы сұрағыңыз, баласының есімі кім, жасы нешеде деген сұрақ қойыңыз деп айтқан мен болатынмын. Кешіріңіз, үміткер мырза Данияр, сіз бірақ деген шыны керек, мен көргенім бойынша үндемей отырған сіз едіңіз, және де үндемегендігін өзі біліп тұрып, екі дос баласын шақырған сіз ғой, дұрыс емес па? Неге енді жанрға барлық атылып отқаным мен түсінбеймін. Айза, мен болдым. Бұрсақ қойш, бола ма? Бұрсақ қойш, онда не ғана гүлді. Данияр мырза, ол гүлдің мәселесі. Гүлдің мәселесі мен сізге түсіндірген болатынмын. Ол кезде жаннұр гүлді ұмытып кетті. Кешке үйге барғанда маған хабарласып айтты. Айза, гүлді ұмытып кеттім, дұрыс емес болып қалады ма, қалай болады деп өзі жанын ашып сұраған болатын. Ол шын ниетімен ұмытып кеткен жоқ қой, ол забыла, просто случайно болып қалды. Кешірім де сұрадым ол үшін.
Қолына кеңінше істеп атым. А сен болсаң, не істеп атсыз? Мен гүлімді көлекке тастап кетіп, и қалай болса көрінгенше тастай саласың. Жоқ, маған, мен, ондай, ондай не болмайды. Соны айтыңызшы. Маған не істеп атсыз, соны айтыңызшы. А не істеу керек еді? Жоқ, енді қолымнан келгенше барлығын жасап атырмын. Мен не істеп атырмын, түсінбедім. Мысалы, келген сайын бір сыйлығы мен келеді. Ұрыспайды. Гүлімді әкеп беріп атырмын, айтқан істеп атырмын. Мен сізге әкел деп айтқан жоқпын. Дәке. Әкелмесеңіз де отырар едім осы жерде. Кешіріңіздер, гүлді әкелдім. Жоқ, гүлді әкелдім, сыйлықты әкелдім деп қыз балаға міндетсінудің керегі жоқ, Данияр мырза. Сондықтан жоқ, Данияр мырза. Сіздер туалетте неге жатады? Дұрыс айтасыз. Қалай болса солай. Жоқ, кешіре салуға болады ғой. Іштер гүлді кешіре салуға болады. Кеше сұрамадыңыз соны. Кеше жүрдік қой. Жүрдік қой, не үшін соны сұрамадыңыз? Жоқ, жанрға неге атылып жатсыздар, байрықтарыңыз? Жанрдың орнында болсаңыздар, сіздер не істейсіздер? Мен сөйлемейді, жамайды, сөйлемейді. Мен ал енді Ақнұр. Айт енді жалғастыр Ақнұр. Ер адам келіп отыр екен, қызбен дұрыстап сөйлесуі керек. Қыз деген сізге демейді ғой, не істейін, а дейін ба, б дейін ба демейді ғой. Ол кісілерден болашақ күйеуімен әңгіме айтқысы келеді дейді. Мылқау адаммен емес, тілі бар, тірлігі бар адаммен үйленгісі келеді қыз баласы, тұрмысқа шыққысы келеді. Сіз келесіден мұншақта үндемей отырасыз. Жанұр да маған айтты, мен оны ашып отырып сөйлемейді маған дейді. Енді сөйлемейтін еркекпен қалай тұрмысқа шығады мысалға? Мен тесерін... Дәке. Иә, мына жерде қаһарман, мен уәде берген едім Сәкенге айтасың деп. Соң келсең, аха. Қараңыз, мен ойымша ше Данияр келді ғой алғаш рет. Сол кезде шошытып алған сияқты. Содан кейін оның ниеті, желание дейді, ниеті қашып кетті да. Одан кейін көңіл білдіріп отыр, әкеп отыр, соны сынап, онда да гүлін тастап кеткен қатты тиеді ер азаматқа. Қазірдің өзінде әкеліп отыр. Тәттісін әкеліп жатыр, ол ұнатып тұр сені, бірақ сен оған қадам жасамайсың, ол ашылмайды дейсің, ол табиғаттан сондай. Өз сондай. Жоқ, табиғат сен сен тыңдай білші, тыңдай білші. Данияр айтып жатыр. Өзі тұйық адам, бірақ шын ниеттен келгені түр айтып тұрады. Сіз айтқандай түр айтып тұрады. Түр айтып тұр ғой, сәл болса да межбелік танытқаннан кейін ниеті қашып кеткен, сондықтан да ашылмай жүр, сынап жүр. Өзіне сөйлей бермейді ғой, адам бір өзі іс-әрекетпен дәлелдейтін жігіттердің қатарына жатады да бұл. Сәкен, дәке, кешіріңіздер, сыйлықсызда внимание аударғандарыңызды қалаймыз. Сыйлықты міндетсінбеңіздер. Кездесуге шақырған ғой, Ақнұр, не істеу керек ол басқа? Кездесуге барды, сөйлесті. Ер адам сөйлемейді деп тұр Камила. Сен не ешнәрсе ұқпайды ұстан мына жерде? Сөйлемейді деп айтып тұр ғой барлығы. Иә, қаһарман. Қаһарман. Иә, Ақнұр дұрыс айтасың, өте дұрыс айтасың. Дәке, енді өзіңнің тұртылғанды келдік, көрдік келгеніңді. Гүліңді де көрдік. Бірақ оны сылтауратудың қажеті жоқ. Мына жерге келдің ба? Енді қыздың көңілін аш, жанының нұрын аш, әңгіме айт, сөйлес. Мына жерде келесің, балпиып отырасың да кетесің, келесің, балпиып отырасың да кетесің. Мына жерде отырған жаңа көр, видеоның өзін көріп отырған жерде. Мына жерге сен қарашы, өзіңнің шамына тиген кезде қалай сөйлеп жатсың, қалай атылып жатсың. Дәл солай сен сөйлей алатыныңды көрсетпейсің ба жанына? Қаһарман, саған сен сөйлейтін болсаң, басқа қылатын болсаң, жанр ол айтпайды ғой. Қаһарман, yeah. Саған не болған? Біресе таумен сыйласасың, біресе түрмен сыйласасың. Мен түрмен сыйласып отырмын ба не? Сен түр... Мә, сенің әрбір айтылған сен былайынан естемеш, айттың ғой, тіке айтып тұрсың ғой. Түріңді бүйтіп кеп отырсың, ана мынау неге бүйтіп кеп отырсың деп сен қуыршақ театрында ойнамақ қойшы былай. Мен бүйтіп қуыршақ театрында ойнасам сен нормально ойнадым. Мен тікелей айтып отырмын. Сен көріп тұрсың ғой, айтып жатыр, ренжісің. Сенің гүліңді ертең әжетханаға таса кетсе, сенше мына өтіп кетті. Таныстық жалғасты, оны көрілме алғанда жоқпын деп айтты. Енді келіп мына жерде. Мынандай дүние ғой, шынайы ғашықпен келіп, шынайы ғашық болып келіп тұр да, жалпы енді негізі ақылды әйел адам, әйел адам регулировка деп айтады ғой, жалпы негізі. Ол деген бір мотивация ғой, ол сөйлеп ашатын болса, жігіт бақытты ғой. Қалай сөйлеп ашады? Жаннұрды ұнатып келіп отқан. Сен басқа білесің. Жаннұрды ұнатып келіп отқан үміткер мына жерде. Оған қадам баспаса келіп өзің құртылғасын көрсетіп қойып отыра ма осылай? Қаһарман, сен қоясың осы жерде, сен жігітсің, қадам басса ғашық болып тұрсың ғой. Сен де ғашық болып тас тоқтаған Астанаға кетіп қалған жоқсың ба? Қадам жасамай. Адамды бастым мен. Мына жерде өзімнің әрекетім үшін еш нәрсені көзім жетпей отыр. Мен қадам бастым, дұрыс па? Мен танысып көрген істедім. Анасының қасына кетіп қал, анаң қасыма кетпей, кім қасыма кетемін? Сосын Жаннұр, сен мына жерде арбиып отырсың, шын айтқан кезде сен 18 жаста қыз емессің, уже ер жеткен, уже бой жеткен қызсың. Мына жақта да қыздар бар енді, арбиып сөйтіп, ой маған анау ұнамайды, мынау ұнамайды. Атын айтайын ба? Міне мысалы Ақнұр да айтып отыр, бізге сыйлық па деп, мысалы қыздардың жартысынан көбі сөйтіп
арбайып отырды. Мисе Жанурдың өзі де маған Гүлберт маңыз бриллиант керек екен сияқты. Ажытқанда қол жуатын жерге тастап кетіп отыр. Таттылардың бәрін тастап кетіп қалған жоқ. Сен де сондайсың. Мен бриллиант керек деген әңгіме айтқан жоқпын біріншіден. Ой, бриллиант жүзік дедім. Жоқ, енді мен Даниярға мен әкеп бер деп айтқан жоқпын ішіне. Ол дұрыс. Мен айтқан жоқпын. Сыйлықты да әкеп бер деп айтқан жоқпын. Сыйлықты әкеп бер деп айтқан жоқпын. Өзі беріп атыр. Бірақ енді мен бір нені ұмытып кеткенімде соны ұстап алдым. Жанр, сен неге ашуласың? Сол. Маған бір мәселе кәдімгі маза бермей тұр. Сен кімге және неге ашуландың? Жоқ, енді келіп алып дейтін бар ғой. Гүлді гүл бар ғой. Келіп алып, келіп алып айтып тұрғанда мен жыным келіп тұр да. Кеше сөйлестік қой деймін да. Вроде нормально сияқты. Мынандай сұрақ. Гүлді қазір айтып тұрғаны сені ашуландырып отыр. Дұрыс па? Яғни сен гүлді, сен оның гүлі кәдімгі әжетханадан шыққаны бір бөлек, айтқаны үшін кінәлі болып тұр. Жарайды. Ал енді Жаннұр, сен жаңағы кешегі кездесуде дәке қалай болса да енді көңіліңізге тиген шығар. Жаңағы гүл мәселесін дұрыстап талқылайықшы. Мен сізге түсіндіріп берейінші деп, ағыңнан жарылып, ол былай болды, содан кейін былай болды. Менің қалдырып кету ниетім болған жоқ. Ол гүл кездейсоқ ол жақты, кім қойып қойғанын білмеймін. Абылай, маған сізге деген құрметім ерекше. Тағы да гүл сыйласаңыз төрмеліп қоям. Мәңгі сақтаймын ол гүлді деп айттың ба? Енді былай ғой. Былай ғой, сол гүлдің мәселе шыққан кезде... Айттың ба, жоқ па? Мәселе шыққан кезде айтайыншы, эфир күні қасына келіп сұраған болатын. Барлығы жақсы. Сұрадың емес, айттың ба өзіңнің нұсқаңды? Мен айтқан жоқ, өйткені ол сұраған жоқ ештеңе. Мен айтқан жоқ. Бірақ енді бұндай жағдайлар... Кешірім өтінемін, Шах мырза, мен мына жерден көріп отырмын да, Қаһарман мен Нұрлан... Қаһарман, кәдімгі жұлдыз болғанда Қаһарман деген сен үміткерлерге уже кәдімгі намысына тиіп отыр. Сәкен, жаным, сол қабаттасып сөйлегенді қояйық, иә? Не болды, Нұрлан? Жоқ, енді Қаһарман екеуміз пікір таласып отырдық та, сен не ол, не сөз деп ше, балпиып отырсың, үндемей отырасың деп. Енді өзі қадам жасап келіп жатыр, гүлдерін беріп жатыр, ол жігіттің қадамы ғой ол. Бірақ соны дұрыс түсінбей жатыр. Жоқ, сен өз пікіріңді айттың, Қаһарман өз пікірін айтты, бітті. Микрофонсыз неге өз ара? Ары қарай пікірді сол, ары қарай жалғасып отыр сол. Мен айта кетейін, шағы. Өзі келіп жатыр, внимание бөліп жатыр, гүлін беріп жатыр. Маған гүл деп жаңағы келгені де қажет емес, маған махаббат керек дәл осы моментте. Үміткер келмесе махаббат қайдан шығады бұл жобада? Бәлкім басқа бір қатысушыдан шығады деп үміттеніп отқан шығар. Өйткені үміткер әуелі келу керек, содан кейін таныстық өрбейді. Бірақ енді Жаннұр кінәлі ме, жоқ әлде ашылмаған Данияр кінәлі ме? Қатысушылардың түрлі пікірі бар, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Алыстамаңыз. Ортасында Жаннұр мен Данияр. Қатысушылардың пікірі екіге бөлініп жатыр. Бірі Жаннұрға шын ниетің жоқ деп ойларын айтып жатса, екіншілері Даниярға қарсы шығып жатыр. Иә. Жай ғана отырасың, үндемейсің, сөйлемейсің деп, бірақ жаңа ғана Даниярдың сөйлеген кейпін көрдік. Иә, мені сөйлетуге болады екен ғой. Сөйлетуге болады екен. Мысалы, Жаннұр, қараш енді сен кәдімгі оқу оқыған, мектеп бітірген, адамдармен күнде тілдесетін, кем дегенде иә бір көпшілік орындарына шығып, кәдімгі қоғамдық орындарда қарым-қатынас құралатын тұлғасың ғой, адамсың. Енді бұл жеткілікті деп ойлаймын, яғни әжетханадан табылған гүлдер жігіттің көңіліне тиетінін біле тұра, бірден жігітті айтқызбай-ақ өзің кәдімгі түсіндірме жұмыстарын жасап беруге жеткілікті дүние ғой. Ал қандай жағдайда қыз баласы ол түсіндірме жұмыстарын жүргізбейді, түсіндіру жұмыстарын жүргізбейді? Менсінбеген кезде, бұған түсіндіріп не, түсіндірмеп не, жүре берсін шығыл. Сол күні эфирде түсіндірмесем де, мысалы, не істедім, барлығы жақсыма, мен әдей жасаған жоқпын деген сияқты қасына барып сөйлескенде, бәрі нормаль, бәрі нормаль, бәрі нормаль осылай отырды тек қана. И сосын кездесуде де ол гүл туралы маған ештеңе айтқан жоқ. Мен де бәрі нормальный шығар деген сияқты мен сөз қозғаған жоқпын ол туралы да. Потому что эфирде сөйлестік қой енді. Өзі қозғамағаннан кейін бәрі нормальный деп ойладым мен. Жаңағы тәтті қайда? Мен өзіне бердім. Қайтып бердің ба? Иә. Неге? Енді жаңа айтты ғой, мен саған гүл беріп жатырмын, шоколад беріп жатырмын, тағы да әкеліп бердім деп маған міндет қылып жатыр да, сосын міндет болмай қойсыншы, арамызда сыйлық жүрмей ақ қойсыншы деген сияқты бердім. Міндет пе, міндет пе, яғни бұл кәдімгі шорт кесу ғой, яғни мүлдем жаңағы
at basın ala qaşıp, endi bilmegenim sen bolsın degenin bir belgisi qoy. Bul misal Daniyardın janağı sıylık bergen jäne Gülüm nege ajetxanada qalıp qaldı dep kadimgi bir datın aytuwı bul mindet pe jigitter? Mindet emes qoy, ya? Mindet emes pe Beksulda? Jo, onday mindet emes negizi ol sıylası qol degen kadimgi ol niyettenip alıp ta ol närse. Adamın niyeti bolat ta ol. O niyeti bolğandan keyin niyettenip alğandan keyin sen endi mindetsinbey beru kerek ta? Joq, ol sağan kelip bitip mindetsin bergen joq. Ol kadimgi sen sıylasıp aldında da sıylasıp berdi. Sol närseni sonday niyetpenen berip turğan närseni sen de sonday niyetpen qabıldasanşı. Osa äsel söylesinşi mindet pe janağı dünyesi. Joq, jana Daniyarğa aytqım kelip tur, köngilgeñizi türmeñiz oğan bula. Енді екіңіз ортақ бір тіл таба алмаған екенсіз. Енді Жаннұрдың да оған қатты сөгіп кінәлай берудің қажеті жоқ. Енді жаңа айтып отыр ғой, мен сізді шамам келгенше ашқым келді, ашылмадыңыз деп. Мүмкін сіз өзіңіз де сондай тұйық шығарсыз. Жаңа қарап отырмын ғой, бір жағынан жаным ашып отыр деп, деп қатты бит мұңайып отыр да. Енді Жаннұр сенде өтіп сыйлығын берген, сыйлығын ер жігіттің көкірегінен итермей құрмет білдіріп, жаңа ала салсаң ештеңе кетпеседі. Жаңа шырқ көкірегің көкіректігің ғой, ол жерде мен сізді бітірсін де. Мен ала сал деп та. Сонда да бір сыйластығыңды білдіріп, егер мен көкірек көрсетсем, мен таңсықты ешқашан жалғастырмас едім. Кездесуге де шықпас едім. Жоқ, жаңа осындай көкпеттігіңді міне қараған халық көріп отыр. Қалай сонда көкірегіңнен итеріп отқасың? Мына жерде маған көкпет демей-ақ қой. Итеріп отқасың, ол саған енді екінші рет үміткер келуі, келмеуі екі талай жан. Енді ары қарай өзің қарайсың ғой. Мені осындай мінезіммен, осындай қалпыммен адамдар бар. Келеді, мен оған сенемін. Неге жоқ дейсің, Сәкен? Жоқ, мынадан кейін кәдімгідей саған келем деп отқан үміткерлер ше? Келеді. Кәдімгідей заявка салып қойған сияқты уже саған жіберген. Өйткені кәдімгідей біріншіден көкіректік, екіншіден сыйлау деген жоқ. Үшіншіден неге келді деп қоясың сен. Бұл таңсық қалан келді, келгеніне рахмет айтпайсың ба, Құдай-ау? Елдер отыр, үміткер жоқ. Бұжы екінші аптаға отыр. Жоқ, бұлай да енді айтайыншы. Мен айтайыншы, жақсы, келді, келді оған рахмет. Аяғына дейін, сөзді бөлмей бір тыңдашы аяғына дейін. Құрмет таңты отыр. Ол міндетсіз өмес ол. Міндетсінген айтады, мен бердім ғой, сен маған бір нәрсе қайтар деп. Сол айтқан міндетсіну. Ол сенен еш нәрсе сұрап отқан жоқ. Ол ашылмағанына кінәлі емес, табиғаты сондай. Жаймен ашылатын шығар. Мүмкін бір паралар бар, бір ай бойы ашылмайды. Бір айдан кейін ашылып кәдімгі сөйлеп кетеді. Мүмкін сондай адамша білмейсің ғой сен. Оның келбетін қаһарманға жаман мен қарным ашып отыр. Өйткені адамды түр келбетіне бастап, бөле бастапты. Кеше келген, балназыма келген тауға шыға алмайсың, құмға келмейсің ба деп қыздарды құмға теңеп, тауға теңеп адамды былпиып деп Даниярдың сабырлығына арза болдым. Былпиып деген сөзге біреу қазір өзінің былпитшілігін еді кәдімгідей одармен ше. Кәдімгі сабырлы жігіт екен, молодец, ырза болдым. Ол сен қазір намаз оқисың, ешқашан бұл табиғат сондай ірі, өзі толық болғанына кінәлі емес. Әркім әртүрлі жаратылыс, жаратылысқа ешқашан кемсітуге болмайды. Бәрі бір дейміз біз, бір дейміз, ешқашан үйтіп айтпасын. Намазды қозғаған бұл жерде артық, және Сәкенсің ба, сен Сәкен ретінде қабылдаймын мен. Ол жағына әңгіме жоқ. Ал бұл қатысушыға үміткер келетін болсақ, нешінші рет келіп отырсың бауырым? Қаһарманның өзі шегірткенің айғыры болғасын көре алмай отырсың. Нешінші рет келіп отырсың, нешінші рет үмітің үзіліп жатыр, иә? Үмітің үзіліп жатыр дегенде қалай? Жаннұрдың көңілін таба алмай жатсың әлі күнге дейін. Мен иә, келуің келесің, қадамыңды бағалаймыз. Мен қадам жасап отырмын. Сенің қадамыңды бағаландықтан екінші мәрте дарабозым деп тұрып шақырды сені, дұрыс па? Өзіне тарта білді, бірақ сен кездесу барысында қайта-қайта үндемей отыра берсең не істеу керек енді саған? Тәкаппар танытпау керек еді. Ау? Тәкаппар танытпау керек еді. Түсінбедің? Тәкаппар танытпау керек еді деймін. Қандай тәкаппарлық танытсам? Тәкаппар танытып отырмын. Қалай таныттым, соны айтыңызшы, мен соны біле алмай жатырмын. Тәкаппарлық емес, саған енді үндемей отырсың, кішкене ашылсай деген сияқты айтса, сонда тәкаппарлық танытқаным ба саған? Жоқ, мен ол емес. Жаңағыдай гүлді төлекке тастайды ол. Гүлді айтып өтті ғой сол кезде, ұмытып кеттім. Жоқ, қайда гүлім қайда? Кім тастаған? Мен берген гүлім қайда? Мен оны кәдімгі шын махаббат, мен Жаннұрым деп берген гүлім мен төлекте жатырмын. Қаһарман, қаһарман, осы гүл мәселесіне келетін болсақ, айтасың да, не болыпты дейсің да, кезіне саған гүл сыйлаған кезде өзіңді алып кетіп едің ғой, туалетте жатқан жоқ. Иә, не болыпты? Енді не айтып отырсың? Не болыпты? Жоқ, нені айтып отырсың? Адам гүл әкеліп отыр, сол гүлді үйге алып кетсе болады ғой. Сен сияқты. Сен шамалы шаригін төменде болшы кішкене. Жалпы мен айтайыншы, мен айтайыншы. Ақ күте бересің. Жоқ, бірдеңе айта салайыншы. Енді айтып отырғаны тіпті былай ғой енді. Қыздар, жігіттер, кез келген әңгімені мысалы
Жаннур қазір өзі ашуланып отыр. Жаннурға қазір мысалы қарап тұрмын да, былай да, яғни Жаннур ұрысқысы кеп тұр. Және ұрысуға себеп іздеп тұр. Кішкентай соған ұқсас себепті түртіп алды ма, бірден шап беруге дайын тұр. Мысалы Жаннур ұрысу міндетті емес бұл жерде. Мысалы қараш, Данияр саған танысуға келді. Сен қатысушысың. Сендер мына жерде шымылдық ашылғаннан кейін бірден үйленуге міндетті емессің деп. Үйленбейсіңдер де, сенің жарың болмайды, Данияр. Яғни, сен менің жарым болуға лайықты емессің деп тәлпіштенудің қажеті жоқ, ол болмайды өзі де. Сен оған я демейсің. Бірақ бұл жерде мысалы, Даниярға рахмет айту керек келгеніне, неге? Өйткені ол кем дегенде жаңағы Жаннурдың ішкі бір қалауларын, таныстыққа деген көзқарастарын, болашақ таныстықта не болу керек, не болмау керек өзінің мысалы арқылы көрсетуге мүмкіндік беріп отыр. Сол үшін рахмет айту керек біріншіден Даниярға. Екіншіден қараш, мысалы сыйлық дейміз, иә қыздар. Біреудің сыйлығы әжетханадан табылады, біреудің сыйлығы өлергенше қастарынан табылады, қымбат болса, гауһар тасы бар болса, иә. Бірақ мысалы мынандай болуы мүмкін. Жаңағы балықшы, балықшы деп айтасыңдар ғой. Балықшы дегенің кәдімгі бай болуы да мүмкін. Және отырып өз көмекшісіне ана 10 шақты қызға бірдей сыйлықты қымбатынан жібере салшы айтыр. 8-ші наурыз ғой, бүгін деп қымбат сыйлықты сендерге бере салады, бірақ сен 10-ның бірі болып оны қабылдайсың. Соған мәз болып жүресің, бірақ ол сыйлықта ниет жоқ, қанша жерден қымбат болса да, қанша жерден бағалы болса да, ішкіндегі деген Жаннурыма деген сияқты бір ниеті болмайды оның. Бұл бір. Ал көшеден өсіп бара жатқан гүлді кәдімгідей жұлып алып, осы Жаннур күлсінші деген гүлдің ішіндегі ниет гауһар тасы бар сақинаға қарағанда көбірек, және ол бағалырақ болу керек деп ойлаймын негізі. Өз жеке басым. Ал мына жаққа келетін болсақ, қара Жаннур. Жаннурды да қазір жазғыруға болмайды. Неге саған Данияр ұнамады? Неге сен оны ұнатпадың? Неге сен сондайсың деп. Екеуінің табиғаты екі түрлі. Жаннурға басқа ер азамат қажет. Қандай ер азамат? Жаннурдың мынандай енді мінезін көрдік, сол мінезді кәдімгі тізгіндей алатын, бас алатын, жат дегенде жатып, тұр дегенде тұрғызатын кәдімгі бір сондай қайсар мінезі бар жігіт қажет. Ал Даниярға да, мысалы біз айтамыз, иә, аттастыру заңдылығына, ата-ананың бір жар тауып беру заңдылығына қарсымыз дейміз бәріміз, иә. Бірақ психоболмыс деген бар. Даниярдың психоболмысы кәдімгі ата-анасы келіп, өздері көндіріп, құдаларын таңдап, балам міне осы қызға қараш десе, иә деп қарап, кәдімгі соны бақытты қыла алатын ер азаматтардың бірі. Өйткені оның психоболмысы сондай, табиғаты сондай, жүрегі сондай, жаны сондай. Бірақ Даниярдың ата-анасы жоқ. Балам, мына қызға қараш, мына досымның қызын алшы, үйтші, бүйтші деп меңзеп көрсетіп отыратын ата-анасы жоқ. Қасындағы достары бар. Бірақ олар да бұл функцияны дұрыстап атқара алмай жатқан шығар. Сол себепті мына жерде қаһарман қанша рет келдің сен деп жазғырғаннан көрі, Данияр сияқты жігіттер бір болайықтан басқа осы өмірде танысу мүмкіншілігінен үзілген кәдімгідей. Ол мына жаққа келіп танысуға тұрсады. Не себепті? Жаннурмен болашағы болмайтынын бәлкім білер. Бірақ мына экран көріп тұр ғой, ел көріп тұр ғой, мүмкін ана экранның артында шіркінай осындай бір айтқанымды жасайтын, бір себепсіз, міндетсіз бақытты қыла алатын ер азамат осы ғой. Осының нөмірі қандай екен деп бір хабарласып тауып алатын бір жанды кездестірем бе деген үміті бар бұның. Ал біз оны келеміз, міндетті түрде сынау керек. Міндетті түрде былшиып отырсың, бүйтіп отырсың, үйтіп отырсың деп айту керек. Олай емес. Адамның бәрінің табиғаты. Барлығымыз бастық немесе бастықтың әйелі болу үшін жаралған жоқпыз. Әрқайсымыз бір өзіміздің Алланың берген бір рызығына қанағат етіп, өзі бақытты өмірімізді сүру үшін жаралдық. Қыздар қазір әлеуметтік желі әсер етіп жатыр ма деймін де. Қыздар, жігіттер, өйткені біреудің керемет күшті бір блогердің өмірін көреді де, мен неге бүйтіп өмір сүріп жатқан жоқпын деп ойлайды. Бірақ ол өмірдің артында үлкен-үлкен жасырын жатқан құпиялар бар. Қалай ол өмірге келді, ол өмірге келу үшін қандай дүниені құрбандыққа шалды. Бірақ Данияр сияқты жігіт те сіздерді бақытты ете алады. Ауылда да бақытты болуға болады. Қарапайым нан шығарып, кәдімгі бидай сатып, немесе мал бағып, кәдімгі қарапайым қазақи тұрмыс тіршілікте жасап, ерекше бақытты, миллиондап ақша табатын адамнан да бақытты болуға болады. Бақыт деген ақшаның ішінде жатқан жоқ. Бақыт деген түсіністік пен сыйластықтың ішінде жатыр. Сондықтан мен айлайым, Данияр,
Келгеніңе еш өкінбе. Бәлкім шынымен де сені осындай мінезіңді, болмысыңды бір тал кәмпит сыйласаң да үлкен ниетпен сыйла дейтінді көріп, экранның артында танысуға ниет білдіретін жан табылатын шығар. Сондықтан дұрыс келгенің, өзіңді көрсеттің. Жаннұр, сенікі де дұрыс. Сен де мысалы міндет түрде Даниярмен үйленіп кету міндет емес еді. Бірақ бұл жердегі саған тағылып жатқан сын, адам баласы қандай сыйлық берсе де, не істесе де, ізгі ниетпен берсе, беттен қағып соны төсінен кәдімгі итеруге болмайды. Ол сыйластық, ол сол адам арқылы Алланың саған жіберіп жатқан рызығы. Оны қабылдап үйрену керек, және кішкене қарапайымдылау болу керек. Сөйлемей ме? Бопты. Жарайды. Жарым болмасын, бірақ енді кем дегенде сол сәтті бір сыйластықпен өткізуде тұрған не бар, е? Сондықтан Жаннұрды да кінәлай алмаймын, Даниярды да кінәлай алмаймын. Таныстық осымен жалғасады десең, қазір мен талам мына жерде. Жоқ, әрине жалғаспайды. Жалғаспайды, бірақ келгеніңіз үшін рахмет деп бір ауыз айтса болады ғой, е? Иә, келгеніңіз үшін рахмет. Шығарып салайық. Рахмет, Данияр, келгеніңіз. Шақ келіңіз, сізбен сұрасып қалам. Бір нәрсе сұрасам бола ма? Сұрасам? Иә, сұрасам бола ма? Мен осы жерде жас қызға да келдім, үлкен жаңағыдай бір баласы бар қыз. Иә, иә, бір баласы бар қызға да келдім. Енді мен осы жерде өз бақытым тауып кеткенге бола ма? Әрине, кастингке кел, оны көреміз. Қара, бірақ қара, Данияр, мынандай ғой, жаңағы психа болмыс деп айтып жатырмын ғой. Жеке менің пікірім, мен танитын болсам, сенің жарың қалада емес. Сенің жаның кәдімгі 40 үйден тию дегенді толығымен сіңіріп, отбасында тәрбиелей алып жатқан, менің ойымша осы бір ауылды аймақта өмір сүретін бір келіншек. Және сен қазір мына жаққа келіп, жарыңды табуға тырысуыңа болады. Бірақ нәтижесі қаншалықты болады, білмеймін, оны бір байқап көрейік. Оны бір байқап көрейік. Бірақ бар ғой осы... Оның бір басқаша да формулалары бар шығар. Оны мен ойластырып, міндетті түрде өзіңмен хабарласайын. Бірақ негізі қатысушы болуға ниетің болса, міндетті түрде қарастырамыз. Рахмет. Хорошо. Иә. Сәттілік, жақсылықта жүздесек, иә. Бірақ бір уәде берші, қайтпа. Осы жолыңнан қайтпа. Қайтпа. Ізде. Іздеген табады. Иә. Керемет. Шығарып салайық.